Ассалаумағалейкум, ардақты телекөрермендер, эфирде дін мен дәстүр бағдарламасы. Қазіргі таңда патриотизм тақырыбы, оның ішінде қазақстандық патриотизм мәселесі барлық қоғамдық, мемлекеттік, саяси, рухани тақырыптардың өзегіне айналуда. Аталмыш тақырыпты бізге ашып айқындап беруге Қарағанды облысы конфессияаралық қатынастарының проблемаларын зерттеу және талдау орталығының маманы теологы Әшірәлиев Қабылбек Әбдімәлікұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Патриотизм дегеніміз не? Оның нақты анықтамасы бар ма? Жалпы патриотизм деген негізі бұның түп тамыры грек тілінен алынғанға ұқсайды. Бұл деген жаңағыдай өзіңнің жеке мүдделеріңді отандық, ұлттық мүддеге бағындырып беру деген мағынаға саяды екен. Және де бұл патриотизм туралы басқа да көп сөздер айтуға болады. Еліңе, жеріңе, ұлтыңа, дініңе, мемлекетіңе аянбай еңбек етуді мысалға патриотизм деп айтуға болады. Біздің бағдарламамыздың атауы дін мен дәстүр болғандықтан, жалпы дінімізде патриотизм жайлы қандай анықтама беріледі, дәстүрімізде қандай анықтама беріледі, соған нақтылатып өтсеңіз. Бес негізгі мақсат бар діннің келуіндегі. Оның бірі жаңа дін сақтау болса, екіншісі өзің ұрпағыңды сақтау, жаныңды сақтау болып табылады. Осы жерде ұрпақ сақтау жолында, яғни адам күресу керек. Ұрпақ деген бұл не? Өзіңнің балаларың, яғни сен өмір сүретін қоғам, соларды дін сақтауға тырысады, яғни сақтауды мақсат етеді. Қазір әлемдегі мынау болып жатқан исламофобиялық үрдіс адамдардың санасында бір түсінік қалыптастырды. Жаңағыдай ислам бір мемлекетке жау, ислам жаңағыдай бір мемлекеттік жүйеге қарсы деген секілді. Кейбір жаңағыдай ол деструктивті діни ағымдардың осындай көтеріп жүрген ұрандарына қарата осылардан қорытынды шығарып, жалпы адамзат бүкіл исламға осылай кір жаңағыдай тас лақтырып жатқан жайы бар. Бірақ бұл негіз шын мәнінде біз егер пайғамбардың хадистерін, Құранның аяттарын жіті зерттеп, бақылап, мән беріп қарайтын болсақ, бұл жерде біз жаңағыдай мемлекетке қарсы емес, керісінше отанды сүюге, исламның мемлекет қорғауға шақыратынын көреміз. Соның бір айқын мысалы ретінде пайғамбарымыздың Алланың ол кісіге егелігімен сәлем болсын, бір кісілер келіп сұрайды. О Алланың елшісі, Алланың алдындағы ең жақсы амал қандай деп. Сол кезде пайғамбарымыз ең жақсы амал жаңағыдай бір күн ондай шекараны, отанды күзету, сен үшін жаңағыдай бір күн, бір түн жаңағыдай нәпіл ораза ұстап, намаз оқудан да қайырлы деп айтқан аятта хадистері бар. Пайғамбарымыз өзінің дінін, яғни ислам дінін алғаш алып келген кезде, ол кісі бір сол қоғамға, азғындаған қараңғы қоғамға бір адасушы ретінде көрінді. Жаңадан дін ойлап тапқан, өзінің атауба дәстүрінен безген адам ретінде бағаланды да, сол өзінің қоғамынан, халқынан қысым көрді. Яғни дін таратуына мүмкіндік берген жоқ. Сол кезде оның жаңдай өміріне де қастандық жасалған жағдайлар болды. Сөйтіп, ол кісі жаңдай өзінің дінін еркін тарату үшін адамдарға бейбіт түрде жеткізу мақсатында Меккеден Медине қаласына көшуді мақсат етеді. Сонда көшіп бара жатқан кезде бір Меккенің сыртында бір елді мекен Хазрауа деген жерге келген кезде пайғамбарымыз өзінің сол туған елді мекен Меккеге қарап отырып, егер халқым сенен мені шығармағанда мен сені ешқашан тәрк етпейтін едім. Сен расында жер бетіндегі ең жақсы және ең сүйікті жерсің деп айтқан сөздері бар. Енді бұл жерден пайғамбарымыздың айтқан сөзінен екі мақсатта айтылған болуы мүмкін. Біріншісі, яғни бұл жер діннің түскен жері, ең алғаш адамзаттың ғимарат құрған жері, жаңағыдай барлық мұсылмандардың бет қаратып жаңағыдай намаз оқитын құбыласы осы Мекке қаласы болып табылады. Және екінші мақсаты бұл да айтылған, пайғамбарымыздың өзінің балалық шағы өткен, жаңағыдай өзінің қызық естеліктері өткен, өзінің туған елді мекені болғандықтан бұл жерде ең сүйікті мекен деп айтып отыр, яғни өзінің отаны. Осы нелерге қарай отырсақ, мәтіндерді қарасақ, жаңағыдай діннің ешқандай отанға, отан сүйгіштікке қарсы емес, керісінше отан сүйгіштікке баулайтынын біз көріп отырмыз. Өйткені пайғамбарымыз өзінің хадистерінде сол нәрселерге үндеп отыр біздерді. Осы пайғамбарымызға Меккеден Мединеге көшу оңай соққан жоқ, өте ауыр тиген. Осыны білген жаңағыдай көңіліне жұбаныш болу үшін Алла тағала бір аят түсіреді. Ол аятта шәксіз саған Құранды міндетті қылған Алла әрине сені қайтар жеріңе, яғни Меккеге қайтарады деген. Жаңағыдай енді туған жеріне қайтатындығын біліп,
соны кішкене көңіліне жұман шетсін деген мақсатта. Осы аяттар, хадистер бізге анық көрсетіп, исламның отан сүйгіштікке баулайтындығын, жаңағыдай кейбіреулерін айтып жүрген отанды біз жаңағыдай мемлекет деген ұғым болмау керек деген мәселелер, оның барлығы жаңсақ ұғымдар, жаңағыдай деструктивті діни ағымдардың айтып жүрген ойлары, сөздері ғана. Жалпы біздің дәстүрлі дінімізде, оның ішінде ата бабаларымыздың өсиет өнегелерінде отан сүйгіштік, патриотизм мәселесі не айтылған екен? 8-ші ғасырдан бастап ислам қабылдады ғой. Осы кезден бастап бізде дінсіз қоғам болған емес, яғни ислам өмірмен біте қайнасып, исламмен бірге өмір сүре бастады. Осы біздің ата-бабаларымыз негізі қара сөзден қарағанда өлең сөзге, мақал мәтелдерге жақын болды ғой. Солар біз ата-бабаларымыздың отан сүйгіштікке, отанға байланысты, патриотизмге байланысты айтқан сөздерін біз олардың мақал мәтелдерінен көре аламыз. Мысалға біздің қазақта сөздер бар. Ер жігіт ел үшін туады, ер үшін өледі деген жаңағыдай. Ер барда ел қор болмас, отан үшін отқа түс күймейсің, отан оттандастық деген секілді айта берсеңіз, бұлардың шегі жоқ. Бұлардың барлығы біздің дәстүрімізде ата-бабаларымыз баланы, жас баланы эгоизммен емес, керісінше көпшіл болуға, елдің қамын ойлауға осылай баулып отырған осы сөздер арқылы. Мысалға, Абай атамыздың кейінгі кезде өмір сүрген, сол кісінің өзінің сөзі бар ғой, егер сен өзің үшін өмір сүрсең, өзің үшін оттаған хайуанның бірі боласың дейді. Ал егер адамзаттың қарызы үшін өмір сүрсең, Алланың сүйген құлдарының бірі боласың деп айтады. Осының барлығы бізге көрсетеді, нені, яғни ата-бабаларымыз жаңағыдай өз мүдделерінен, жаңа тілдік мағынасын айттық қой, өз жеке мүдделерін халықтық, ұлттық мүддеге бағындырып беру деген. Осыны айқын көрсете білген өзінің мақал мәтелдерімен. Жаңағыдай жас балаларды, болашақ ұрпақты эгоизм болуға емес, өз үшін ғана еңбек қылып, өз үшін ғана өмір сүруге емес, ел үшін, елін қорғауға, елін жерін сақтауға осылай тәрбиелеп отқанын көреміз. Жалпы қазіргі таңда қоғамның патриоттық деңгейі қандай? Сол қоғамда өмір сүріп жатқан халықты, азаматтар біздің патриоттар деп айтуымызға бола ма? Әрине, патриот азаматтар, азаматшалар жеткілікті, басшылық. Бірақ кейбір қоғамда жасырын емес бір келеңсіз жайттарды жаңағыдай көзіміз шалып жатады. Бұлардың барлығы біз мынау отаршылдық заманда, отаршылдық кезеңде басымыздан өткердік қой. Осы кезде отаршылдық бұл халық тарихындағы жалпы ең ауыр кезең. Ұлттар жалпы қандай да халық болсын, отаршылдыққа түскен халықтар олар жаңағыдай өте ауыр өтпелі кезеңдерін бастан өткізеді. Отар жасаған елдің өзінің мақсаты да жаңағыдай сол отарланған елді өзінің ұлттық сана сезімін жаңағыдай ұлттық болмысынан айыруды мақсат етеді. Яғни сол арқылы сол елді толықтай жаулауды көздейді. Біздің де осы қазақ даласында Ресей империясына бодан болған жайымыз бар. Осы кезде жаңағыдай біздің ұлттығымызға, мәдениетімізге, ділімізге, дінімізге, тілімізге қастандық жасалды ғой үлкен. Осының барлығы қазіргі кезде жемісін беріп жатыр. Ол кезде жалпы елді тәрбиелейтін бір қоғамда беделді адамдар болады. Жаңағыдай ақыл тоқтатқан, оқымысты дана кісілер болады. Осы отаршылдар сондай елдің қамын айтқан адамдарды кім жаңағыдай дұрыс ақиқатты айтып басын көтеріп шығады, олардың барлығын жойып отырған. Оны Бұқар жырау бабамыз өзінің бір сөзінде айтады: ел қамын айтқан жақсыны сөйлетпей ұрар ортына, бауыздамай ішер қаныңды, өлтірмей алар жаныңды, деп осы отаршылдарды сипаттап кеткен. Біз жалпы айттық қой, мына қазір қоғамдағы болып жатқан келеңсіз жағдайлар, кейбір жаңағыдай жемқорлық деген секілді басқа да азғындық істері осы отаршылдықтан қалған бір солардың ұлы жемістері болып табылады. Мынау қазақ тануды жаңағыдай зерттеп жүрген Абай танушы Мекемтас Мырзахметов деген ағамыз айтады дейді. Мынандай бір дәлел келтіреді ол кісі. Сұлтан Махмұт Торайғыровтың өлеңі бар екен: Абай түсі қазақтың бұзылғаны, қаралыққа айналып қызыл қаны, елдігіне, жеріне, һәм дініне құрылды талай тұзақ, талай қақпан, деп айтады. Қазақты қалай бұзды дейді? Патша үкімет, білесіз, қазақ даласында сексеуіл әдісін қолданған. Яғни жанда Сперанский деген губернатордың Ресей империясына императорға хат жазғаны бар ғой. Қазақ даласында бір
сексеуіл деген ағаш өседі. Оны жанда шеге қақсаң жарылмайды, балтамен шапсаң шабылмайды. Оны тек қана бір-біріне қатты ұрып қана сындыра аласың деп. Осы далада өмір сүретін халықта тура солай дейді. Оларды бір-бірімен жандай жауластырып, солай біз басқармасақ, күшпен оларды бағындыру мүмкін емес дейді. Сол арқылы сөйтетті жаңағыдай осы ұлттағы халықтың зиялы қауым өкілдерін оларды жандай билікке, басшылыққа жақындатпайды. Жаңағы айтқандай, ел қамын айтқан жақсына сөйлетпей ұрар ұртына деген секілді Бұқар Жырау атамыздың. Олардың барлығын бұғып ұстайды да, жандай басшылық билік қызметтерге өздерінің айтқанын істейтін жандай санасы таяз, надан адамдарды қоюға тырысады. Мысалға, бізде бөліп алда билей бер деген саясаттың бір ұшқынын осы далада қолданды ғой біздің даламызда. Бір болыс құрды. Болыстар жандай ауылдан тұрады. Ауылдар жандай ауыл болады. Ауылдар құралып, жиналып, 12 ауыл жиналып болыс болады, шатаспасам, болыстан ары қарай өз деген секілді солай құрылымдық, жаңағы қоғамдық саяси құрылымдар бөліп тастады. Осы жерде жаңағы біздің Абай атамыздың қара сөздерінде де кездеседі ғой, адамдар билікке таласты. Барлығы өзіміздің жаңағы қазақтар болды ғой, бір-бірімен билік үшін, бір-бірімен жаңағы жағасын жыртып, бір-бірінің үстінен арыз жазатын осындай жаман мінездер осы кездерде қалыптасты деп айтады жаңа Мекемтас Мырзахметов ағамыз. Мына бізде әдемі бір сөз бар ғой, 50 жылда ел жаңа деген секілді. Бұйырса, біздің алдымызда әлі бір жарқын болашақ күтіп тұр деп ойлаймын. Мен айтпағым осы жерде сол бір жаңағыдай бұзылған санада қалып қойған адамдар бар да әлі де жаңағыдай санасы құлдық сана. Бір-бірімізді әлі де жамандау, біріміздің үстінен арыз жазу тек қана өзін ойлайтын эгоистік тәрбие қалып қойды. Бұлардың барлығы қазіргі кезде өз әсерін көрсетіп жатыр аздап-аздап. Біз бұларды тек қана уақытпен ғана күресе аламыз да, бұлардың бұл нәрселерімен біз уақытпен жеңе аламыз. Елбасымыз өзінің сұхбаттарында, талай сұхбаттарын байқасаңыз, мынау сабырлыққа шақырады. Уақыттың біздің пайдамызға жұмыс жасап жатқанын айтады. Көп сұхбаттарын айтады. Шында да осы елбасының сөзіне зер салып қарайтын болсақ, шын мәнінде де уақыт біздің пайдамызға жұмыс істеп жатыр. Қазіргі кезде жастар, әсіресе патриот жастар көптеген іс-шараларды бастап, бастамаларды қолға алып жатыр. Бұның барлығы алдағы біздің болашағымызға үлкен зор үлесін қосады деп ойлаймын. Жалпы шынайы патриоттық көріністің қандай сипаттары болу керек адамның бойында? Патриот адамды бірнеше топтарға бөлуге болады патриоттық деп. Мысалға, жалған патриоттық бар, шынайы патриоттық бар. Шынайы патриоттықтың өзін екі категорияға бөліп қарастыруға болады секілді. Біреусі сөзбен, екіншісі іспен патриоттығын өзін дәлелдейтін адамдар. Жалған патриоттар қазіргі кезде көп. Мысалға, мен де қазір осы жерде патриоттық туралы керемет әңгімелер айтып, бір шешен қызыл тілді жаңдай орағауыз қызыл тілді деп айтады, сондай шешендікпен неше түрлі сөздер айту мүмкін де, арқаны қоздырып, делебені қоздыратын. Бірақ менің артымда сол сөзіме жауап бере алатын ісім болмаса, оның жандай түкте құны жоқ. Қазір өкінішке орай көп кісілер, біраз кісілер осындай үлкен халықтың алдына шығып, еліміз үшін біз былай жұмыс жасауымыз керек, елдің өркендеу үшін бірлік болу керек, ынтымақ болу керек дейді. Ол кісілермен істеп жатқан ісін жандай қоғамның алдындағы ісімен жандай және теледидарда көрсетін сөзі ісімен жанда шынайы өмірдегі істері мүлдем бөлек болып жатады. Міне бұлар жалған патриоттар деп айтуға болады. Ондайлардан баршамыз аулақ болған жөн деп ойлаймын. Екіншісі топтағы шынайы патриоттар. Шынайы патриоттар дегеніміз бір кісілер бар. Патриот елге, жерге шынымен жанашыды, жанашыр, елдің қамын ойлайды. Бірақ жандай іспен оны көрсете алмайды. Бұл олардың жалқаулығы болуы мүмкін, немесе патриоттық деңгейінің бір төмендігі ма, әлде өздерінің әлсіздігі бар, олардың қолынан келетін қауқар тек қана сөзбен айтып жеткізу ғана болуы мүмкін. Яғни бұларды да өтірік жалған патриот деп айта алмаймыз. Олар да шын мәнінде елге, жерге жанашуы мүмкін, бірақ та олар іспен көрсете алмайды. Олардың шамасы соған ғана жетіп отқан болуы мүмкін де. Ал кейбір патриоттар бар, осы қоғамдағы мәселелерді, проблемаларды сөзбен айтып емес, тек қана олар іспен сол мәселеге шешуге талпынады. Мен осы екінші топтағы патриоттарды
ең нағыз шынайы патриоттар қатарына жатқызушы едім. Но бізде, және тарихқа оралатын болсақ, кеңес Ресей империясына бодан бола бастаған кезде Абылай ханнан кейінгі тұста уже. Но зар заман жыраулары деген осындай бір жыраулардың осындай бір тобы қалыптасты. Өйткені бұл кісілердің неге зар заман деп аталуына мынандай бір себеп бар. Ресей империясы бізді бодандық қала бастады, жеріміз жаулай бастады. Сол кезде жыраулар халықтың зарын мұңын айтып жырлады. Яғни бізде бұрын былай еді, дәстүріміз былай еді, қазір былай болды деген секілді еркін өмір сүретін едік. Ол еркін өмір сүру жаңдай келмеске кетті, жаңдай ұжымдастыру болды, малды тартып алды қазақтың. Осыларды өздерін жырларына қосып, былай айтқанда халықтың зарын жырлады. Бірақ Мұхтар Әуезовтің айтқанындай, бұл кісілер проблемадан шығатын жолды көрсетіп бере алған жоқ. Тек қана бұрынғы өткен жағдайды айтты да, қазір не проблемалар болды деп, проблемаларды айтты. Проблемалар көп, бірақ олар шешетін жол көрсетіп алған жоқ. Осы кезде қазақтың маңдайына, еліміздің, ұлтымыздың бағына Абай, Шәкәрім сынды ұлдар дүниеге келеді дейді. Яғни Абай аталарымыз біздерге осы келмеске кеткен көшпенді өмірдің, мысалыға арқаны кеңге жайып жүретін жағдай, далада өмір сүретін өмір салтының қайтып келмейтін деген көрсетеді. Өзінің өлеңдерінде қазақтың дүниетанымын басқарнаға бұрады. Ол кісінде мысалға кезінде өзінің халқы түсінген жоқ қой, сен жаңдай адасып кеттің, жаңдай жаңаша бір дәстүрден бездің деген секілді. Бірақ ол кісі негізгі түп тамырға дәстүрден, діннен де безген жоқ, тек қана өмір сүру салтын жаңа форматқа бейімдеуді көздеді. Өйткені заман соны талап ететін еді. Жаңдай бұрынғыдай жаугершілік заман жоқ. Білімге, ақыл ойға, парасатқа негізделетін заманның, қоғамның, капиталистік қоғамның еніп жатқанын ол кісілер сезді, біле алды. Сөйтіп олар барынша өзінің өлеңдерінде, қара сөздерінде осындай білім алуға құр жандай жастықты босқа өткізбей еңбек етіп қор жинауға үндеді. Одан берде Абай атамыздың өзінің шәкірттері, Шәкәрім бар, Мәшһүр Жүсіп бар, одан кейінгі Алаштың арыстары бар. Олардың барлығы да тек қана сөзбен жаңа өткен ғасырдағы жыраулар секілді мәселелерді айтып қана шектелген жоқ. Олар мәселелерді өз өлеңдерінде, жырларында жаңдай проблемаларды кітаптарында жазды, бірақ сонымен қатар іспен осы тығырықтан шығудың жолын қарастырды. Яғни нақты қадамдар жасады деп айтуға болады. Теория бар ғой психологияда. Неге деген емес, қалай деген сұрақты қойып үйренуіміз керек деген секілді. Бізде көп адамдар бар. Неге былай жасамаймыз? Неге үкімет былай жасамайды? Неге жаңдай билік былай жасамайды? Неге елбасы былай жасамайды деп? Неге деген сұрақ қояды. Біз ол неге деген сұрақ қою арқылы жауапкершілікті біреуге сілтейміз. Біреуге лақтырамыз жауапкершілікті. Ал қалай деген сұрақ қойып үйренуіміз керек екенде біз негізінен. Яғни сол мәселелерді, қоғамда болып жатқан проблеманы, қиын жағдайларда мен қалай шешуге өз үлесімді қосам деген секілді. Мен қалай өзімнің елімнің дамуына үлес қосам деген секілді сұрақтар қою керек. Қазір білесіз, жаһандану заманы. Мынау елбасымыз өзінің мақаласында сол батыстың, Еуропаның бір қателігі өзінің мәдениетін басқа халықтарға тықпыштау деп айтады. Басқа халықтардың қалауынсыз соларға енгізгісі келгенде дейді. Яғни жаһандану деген осы ғой. Бір ұлт деген жандай, ұлт халық деген түсінік болмайды. Ұлттық мәдениет деген түсінік болмайды. Барлығы бір мәдениет, бір өркениет болып кетеді. Міне осы жаһандану заманында осының құрбаны болып кетпес үшін елбасымыз айтады, жаңағыдай ұлттық кодымызды сақтай отырып, әлемдік бәсекеге қабілетті ел болуымыз керек деген ұғымды айтады. Қабылбек Әбдімәлікұлы, өзіңіздің ұшқыр терең ойларыңызбен қойылған сұрақтарға жауап бергеніңізге сізге мың да бір алғыс. Эфирде болған дін мен дәстүр бағдарламасы. Амандықта жүздескенше, қош саламетте болыңыздар.